Қымбатты достар, егер біздің аудио кітаптар ұнаса, лайк басып, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Осылайша бұл аудио кітаптарды көбірек тыңдарман тыңдай алады. Рахмет. Алдияр патшам. Әлгі жерде Әбриза Әл-Ғабдан құлға. Талай патша, шахзадаға менсінбей қараған басым енді құлға етегімді түргізуім қалды ма? Не айтып тұрсын қарғыс атқан лағнет? Мен көзім тіріде мына сұмдығыңды естірте көрме. Есіңде болсын, сенің бұл айтқанына көнгенше өшіп өлгенім артық. Тым болмаса мына сәбиді орап жолдасы түскен соң аяқ қолымды бауырыма жинайын. Содан кейін қолыңнан не келсе соны істе маған. Дәл қазір мына сұмдығыңды доғармасаң өзімді өзім өлтірем де, бұл өмірдің масқарасынан бір жола құтылып мәңгі бақи демалам, деді жанталасып. Сөйтіп мына бәйітті айтты. Қинама сен, Ғабдан, мені, не бар мазақ етерлік. Алсатын өз қайғым да өзіме де жетерлік. Құдай мені әу басында арамдыққа жазбаған. Керден қаққан кесапаттан отқа түстім маздаған. Әзәзілдік тумысымнан дарымаған бойыма. Көз сұғымды қадама сен, жайыңа жүр, жайыңа. Ал егер де арамзалық пиғылыңды қоймасаң, Құдай куә, арымды сен аяқ асты қорласаң. Бар даусыммен көмекке мен айналамды шақырам. Туыс туған ағайынға бар сырды айтып басырам. Иеменді қылышпен мені аямай турасын. Бұзықтарға жем болғанша жұтсын өзің қу басым. Қанша жерден еркін болсын, улы болсын, бәрі бір. Тумысынан құлдан өткен жан болсын ол, әрі жүр. Әл-Ғабдан бәйітті тыңдағаннан кейін бұрынғыдан да жаман ашуға булығып, көздері қан талап, қан сөлі қашып, танауы діріл қағып, ерні салбырап, өңі бұзылып жан шошырлық кейіпке кірді. Ол мынадай бәйіт айтты. Әбриза жан, өтінемін, мені итеріп тастама. Ие мен қылыш, көз қиығың жан бітірер тасқада. Қаһарымнан қалтыраған жаным менің жаралы. Құр сүлдерім қаусап әбден төзім бітіп барады. Жанарың мен жан дүниемді алғандайсың дуалап. Ақыл қашты, қайғы басты, нәпсі жеңіп сұғанақ. Қалың қолды қаптатсаң да мені таптап өтетін. Арман мүддем, беттен таймай мақсатыма жетемін. Мұны естігенде Әбриза жылап қоя берді. Зар қағып тұрып, қарғыс шаусын, қарғыс жауғыр Ғабдан. Саған арқа сүйіп шыққандағы көрсеткен опаң осы ма? Нәсілсіз хайуандығына бастың ба, нәсілсіз, тексіз неме? Әлде патша әулеті құлмен тең деп ойлаймысың жексұрын, деді. Құл бұдан әрі шыдай алмады. Көзі қанталаған күйі қылышын жалаңдатып жетіп барды да Әбризаны тал мойыннан шауып жіберді. Әйел тіл тартпай кетті. Алдыменен ақшаларын тонап Әбризаның атын жетектеп тау аңғарына жоғалып тынды. Ғабдан, құлыңыз осымен кете барсын. Әбриза алтын асықтай аймаңдай ұл туғанды. Жаулыққа орап алған Маржан сәбиді анасының бауырына апарып салды. Дүниеге келмей жатып жетім атанған сорлы сәби өлі анасының емшегіне жармасты. Маржан болса көз алдында болған қан қасіретке шыдамай жағасын айырып, бетіне қол салып, қызыл алақанға боялып жоқтау айтып иен даланы басына көтерді. Аяулы бекем, ардағым, құлдан болды ажалың. Қамады қайғың қапасқа. Енді қайда барамын? Деп зар қағады. Осылайша айдалада өксігін басалмай отырғанда аспанмен астасқан қалың шаң көрінді. Шаң сейіле бергенде шеру тартып келе жатқан әскер нөпірі байқалды. Бұл кәдімгі Әбризаның әкесі Хардубаның әскерлері екен. Бұлар қызының өз нөкерлерімен Бағдатқа қашып барып, Омар ибн Нұғман патшаның қол астында деген хабарды естіп, соны анықтау үшін өткен-кеткен керуеншілерден сұрап білуге шыққан сапар екен. Өз шаһарынан бір тәулік жол шыққанда алыстан 3 салт аттыны көріп соған бұрылып келе жатқан беттер еді. Бұлар не біледі екен сұрап қалайық деген ниетпен келе жатқанда. Алыстан көзге шалынған патшаның қызы Әбриза, Маржан, Әл-Ғабдан құл болатын. Өздеріне бұрылған нөпірді алдымен көзі шалған Ғабдан құл шаруасын бітіріп, алатынын алып бас сауғалап тайып берген. Хардуба патша жақындай бере өліп жатқан қызының екі бүйірін таянып жоқтау салып отырған Маржанның үстінен шықты. Мына сұмдықты көрісімен патша атынан түсе бере есінен танып құлады.
Уәзірлер, нөкерлер, жақсы, жайсаңдар бәрі аттарынан түсіп әне міне дегенше таудың етегіне шатырларын жая бастады. Дөңдеу жерге патшаның дөңгелек шатырын тігіп уәзір, әмір, әкімдер қоршап тұра қалды. Маржан өзінің патшасын көргенде қайтадан дауыс сала жөнелді. Енді ғана есін жиған патша әйелден жағдайды сұрай бастады. Маржан болған оқиғаны айта келіп, сіздің қызыңызды өлтірген Омар ибн Нұғманның нәсілсіз қара құлы деді. Оның қызына Омар ибн Нұғманның не істегенін бастан аяқ баяндап берді. Осының бәрін естігенде Хардуба патшаның көз алдында аспан алақандай, жер тебінгідей болып көрінді. Көкке дейін жер бауырлап жылап жатты. Есін жиып бой тежеген соң, қызының денесін табытқа салып Қайсария шаһарындағы патша сарайына алып келді. Хардуба патша өзінің анасы Зат-ад-Давахидің алдына келіп, мұсылман дегеніңіздің менің қызыма істегені мынау. Омар ибн Нұғман патша қызымды зорлап абыройын төгеді. Ол аз дегендей құлдарының ішіндегі ең бір тексізінің қолымен өлтірдеді. Аруақтардың атымен ант етемін, мен одан қызымның кегін алуым керек. Сонда ғана арыма түскен дақтан құтылам. Ал оны істей алмасам, бұл дүниеде тірі жүрудің мәні жоқ, өзімді өзім өлтіруім керек деді, жылап отырып. Анасы Зат-ад-Давахи баласын жұбатып, сенің қызыңды Маржаннан басқа ешкім өлтірген емес. Ол өмір бойы Әбризаны іштей жек көретін. Аруақтардың атымен мен де ант етем. Алдымен Омар ибн Нұғманның бала-шағасынан бастап түгелдей көзін жоямын. Ешбір алаяқ айлакердің, жау жүрек батырдың қолынан келмейтін қимыл көрсетем. Кейін дүниенің төрт бұрышына тарайды. Хикая аңызға айналады. Бірақ осы бастан ескертіп қояйын. Мен не бұйырсам бас тартпай орындап отырасың. Өйткені мұндайға шындап бел буған адам ғана дегеніне жетер деді. Сенің айтқаныңнан ауытқысам мені де аруақ атсын. Саған берер сертім осы деді патша. Етегін еркек түгілі жел ашпаған ең сұлу деген канизактармен бірге біздің заманымыздың ғұлама, ақыл көйлерін түгел жина. Патшалар мен игі жақсылармен қалай сөйлесіп, қалай сұхбаттасуын оларға ғұламалар үйретсін. Бәйт ғазалдар жатпасын. Бірақ ақылшылардың шетінен мұсылман болсын. Ежелгі дәуірдің арабтарының тарихы мен халифтардың басынан кешкен хикая аңыздар мұсылман патша әміршілерінің өмірінен хабардар етсін. Таяу 4 жылдың ішінде осы шаруаның басын қайырсақ аржаға жеңіл. Кек 40 жылдан кейін қайтса да кеш емес. Қыздарды оқытып дайындаған соң оның басын қалай айналдырғанды көрде тұр. Оның 360 канизагының үстіне әлгідей тәрбие алған сенің қызыңның төңірегінде болған канизактарды апарып қосқанда бәрін білесің. Сөз жоқ, оның алдымен біздің қыздарға аңсары ауады. Жаңағы мен айтқандай бәрі тәрбие алғаннан кейін сол қыздарды ертіп алам да өзім тартам. Хардуба патша шешесі Зат-ад-Давахидің ақыл кеңесіне қанған соң орнынан тұрып анасының маңдайынан иіскеп шығып кетті де, алыс жақын мұсылман елдерінен ғұлама білгірлерді шақырып келуге шапқыншылар аттандырды. Көп ұзамай шар тараптан небір майталман жүйрік білгір ғалымдар жиналды. Бәрінің басы қосылған соң патшаның алдына келді. Патша оларға сый-сияпат, құрмет қошемет көрсетті. Әрқайсысына қымбатты шекпен жауып, жай жапсарды түсіндіргеннен кейін, жалақыларын белгілеп, қыздарды оқытып болғасында алатын ақша мүліктерін айтты. Содан кейін ғұламалардың үстіне қыздарды шақырып алдырды. Әңгіме осы тұсқа келгенде таңда атты. Алдияр патшам. Данагөй оқымыстыларды шартараптан жиғаннан кейін Хардуба патша оларға құрмет қошеметін көрсетіп болған соң қыздарды алдырды. Келген ғұламалар іске кірісті. Әлқисса Хардуба патша осымен тұра тұрсын. Енді Омар ибн Нұғман патша не бітіріп жатыр екен, соған келейік. Аңнан қайтып оралған соң көп аялдамай Әбризаның сарайына келді. Келсе сарайда тірі пенде жоқ. Қайда жүріп қайда тұрғанын ешкім білмейді. Бұл жағдай патшаға оңай тиген жоқ. Қақпадан шыққан қызды көрмеді деген не сұмдық. Менің патшалығымда бұлай болса, ол ең алдымен өзімнің нашарлығым, бұл мемлекет иесіз деген сөз. Бұдан бұлай сарай қақпаларына алдымен күзетшілерді мықтамай аңға шықпаспын деді ішінен өзіне өзі.
Әбризадай арудан айырылып қалу жеңіл тиген жоқ. Патшаны қайғы мұң басты. Осылай болып жатқанда баласы Шархан да сапардан оралды. Әкесі болған жайды хабарлады. Өзінің аңға кеткен уақытында Әбризаның тайып бергенін айтты. Шарханның да қайғысы кем болмады. Енді патша балаларына бұрынғыдан да гөрі молырақ назар аударып күн сайын жағдайларын біліп бәйек болатынды шығарады. Ғұлама ұстаздар шақырып оларға жалақы белгілеп балаларына тәлім-тәрбие беруге бұйырды. Мұны көрген Шарханның інісі мен қарындасына деген қызғаныш ызасы молайып іштей тынып жүрді. Шарханның бұл қалпын сезген патша бір күні: «Саған не болды балам, күннен күнге жүдеп өңің болмай барады ғой» деді. «Несін жасырайын әке, сенің мына інім мен қарындасыма қамқорлығың күшейген сайын менің бойымды қызғаныш билеп барады. Сол қызғаныштан мен бұларды өлтірсем, сен мені өлтіресің. Менің жүдеп жадап бара жатқан себебім сол. Шаһарлардың бірін берсеңіз қалған өмірімді сонда өткізер едім. Жақын адаммен алыстан сыйласқан абзал демей ме? Күнде көзбе-көз кездескеннен гөрі аулақта жүрген маған да жеңіл болар еді. Бұған қалай қарайсың деп басын иді. Патшаға енді бәрі түсінікті болды. Баласының жүдеу тартып бара жатқан себебінің беті ашылды. Ұлына ақыл айта отырып: «Балам, бұл айтқаныңның жөні бар. Менің патшалығымда Димашықтан, Дамаскіден үлкен шаһар жоқ. Бүгіннен бастап соның билігі сенде» деді. Содан кейін қади хатшыларын алдырып, Димашық пен бүкіл Сирияның әкімі етіп баласын тағайындап хат-қағаздан пәрмен берді. Шархан жолға дайындалды. Бүкіл шаруасына жәрдемші, ақылшы болуға жанына дандан уәзірді қосты. Патшадан бастап жақсы жайсаңдар Шарханмен қоштасты. Өзіне тиісті әскерлермен шеру тартты. Димашыққа келді. Шаһар халқы керней сырнайлатып зор құрмет қошеметпен қарсы алды. Оңы да, солы да шаһардың игі жақсылар мен әкім қарияларына толып кетті. Әлқисса: «Шархан солай бара тұрсын. Енді Бағдатқа келейік». Шархан аттанып кеткеннен кейін ғұлама ұстаздар Омар ибн Нұғманға келіп: «Алдияр патшам, балаларыңыз бар ғылым білімнен кенде емес. Айтқанның, оқығанның бәрін меңгерді. Тәлім-тәрбие дегеннен ешкімнен кем емес» десті. Патша қуанышында шек жоқ. Ұстаздарға ризалығын айтып тарту таралғысын берді. Дау алмақан ортан қолдай жігіт болып өсіпті. Биыл 14-ке шыққан аттың құлағында ойнайды. Іскеде тиянақты, сыпайы да сырбаз, кедей-кепшікке мейірімді, ғұламалар мен Құран қарилардың бәрін құрмет тұтады. Бүкіл Бағдаттың еркек әйелі, үлкен кішісі баланы жақсы көріп кеткен. Бір күні Бағдатқа өзінің үрдіс дәстүрмен Меккеге қажылыққа бара жатқан Ирак керуені келіп тоқтады. Пайғамбарымыздың мекені Меккеге беттеген мына топтың сән салтанатын көрген Дау Алмақанның да осыларға еріп баруға көңілі ауды. Көп кідірместен әкесіне келіп: «Сіз батаңызды берсеңіз, менің де қажыға барып қайтқым келеді» деді. Әкесі ыңғай бермеді. «Келесі жылға дейін шыда, бірге барамыз» деді. Әкенің уәдесі ұзаққа сілтегеніне көзі жеткен соң Дау Алмақан қарындасына барса, Нұзғат аз-заман намаз оқып тұр екен. Ол намазын бітірген соң: «Менің Алланың нұры түскен, пайғамбарымыздың жатқан киелі мекеніне барып тәуіп етіп қайтқым келеді. Әкеме барып айтып едім, рұқсат бермей отыр. Оған көнетін жайым жоқ. Азын аулақ тиын тебен алам да, әкеме айтпай-ақ жүріп кеткім бар. Алланың атымен ант етем, мені де ерте кет. Алланың нұры түскен киелі мекенге баруға мен де ынтызармын» деді қыз. «Олай болса, тірі пендеге сездірмей қас қарайғанда осы жерден шық». Сол уәде бойынша күн батысымен Нұзғат аз-заман еркекше киініп, бұл да 14-те ғой, азын аулақ ақшасын алып, алды-артына қарамай қақпаның сыртына шықты. Бір түйені қомда бағасы да дайын тұр екен. Екеуі мінгесіп алды да түн жамылып Ирак керуеніне еріп жүре берді. Бұлайшыға көпшілікпен араласып кетті. Алланың әмірімен ешбір тосқауылсыз Арафат тауына да жетті. Бәрі де көліктерінен түсіп намазға отырды, одан кейін әрқайсысы дауыстап Құран оқыды. Содан кейін Алла тағаланың нұры жауғыр Мұхаммед алейхиссаламның бейітіне барып зират етті.
Бұл шаруаны тыңдырған соң келген керуендермен еріп қайтпақшы болып еді Дауал мақан. Алла тағаланың досы Ибрахим пайғамбардың Иерусалимдегі бейітіне барып зират етемін деді. Мен де бірге барамын деді қарындасы. Енді екеуі де Иерусалимге баратындардың керуеннен түйе жалдап солай қарай аттанды. Жолай түнге қарағанда қарындасының ыстығы көтеріліп науқастанып қалды да ұзамай жазылып кетті. Одан кейін ағасы ауырды. Нұзхат аз заман оған өзінше ем-дом жасап келе жатты. Күн-түн демей керуеннен қалмай жүріп отырды. Иерусалим шаһарына келгенде мұның науқасы өтеді. Жігітте бірте-бірте әл-дәрмен қалмай барады. Бір баспана тауып соған тоқтады. Науқас әбден қалжырады. Науқастың беті бері қарар емес, кейде есі ауытқып та кетеді. Қарындасы Нұзхат аз заман әбден сасайын деді. Алла тағаланың құдіретінен күшті не бар бұл жалғанда. О бастағы жазу осылай шығар дей берді. Науқас күннен күнге нашарлап барады, екеуінің де қолға іліп алар дүниелері сатылып бітті. Тиын тебен дегеннен ештеңе қалмады. Ең соңғы азғана кездемені сатып келу үшін бір баланы базарға жіберді. Одан түскен тиынды тағы бір кеш тамақ етті. Қысқасы киім-кешек, төсек-орын дегеннің бәрі сатылып бітті. Жырым-жырым болған дойрадан басқа дәнеңе қалмады. Нұзхат аз заман жылап отырып, пендесіне не көрсетем десе де Алланың ықтиярында деді. Бауырым деді бір кезде Дауал мақан, шынымен бетім бері қарайын деді ме, аздап қуырған ет жегім келіп жатқанын қарашы. Құдай біледі, қайыр сұрауға бетім шыдамайды. Ертең бір дәулетті адам тауып алып соның есігіне жалданудан басқа амал қалған жоқ. Бұдан былайғы күн көріске осылай көшпесек болар емес деп біраз ойланып отырды да, мына қалпыңмен сені жалғыз тастап кетуде оңай емес, бірақ лаш таусылды. Опырмай, алтын басың қор болдау, Құдайдың құдіретіне не шара деді күрсініп. Екеуі де көздеріне жас алды. Бұл жерде біз бөгде адамдармыз. Көріп отырсың, бір жылдан бері есігімізден тірі пенде қараған жоқ. Бекерден бекер отырып аштан өлуге бола ма? Әрі ойлап, бері ойлап келгенде тапқан жолым біреу, барам да қолымнан келгенше қызметін істеймін. Тапқан таянғаным саған тамақ болады. Буының бекіп басыңды көтерген соң Алла оң сапарын берсе туған елге тартамыз. Екеуі де қамығып біраз жылап отырғаннан кейін Нұзхат аз заман орнынан тұрып басына шекпен жамылып, бұл да керуендегі бір түйешінің ұмытып кеткен шекпені еді. Бауырын аймалап маңдайынан сүйді де, көз жасына булығып қайда барары белгісіз шығып кетті. Шаһарды аралаумен жүр, әне-міне дегенше намазшам да болды. Нұзхат аз заман әлі жоқ. Келесі күннің таңы атты, Дауал мақан екі көзі төрт болып күтіп жатыр. Осылай екі күн өтті. Хабар ошар болмады. Шиеттей ұлып барады. Мұның түбі тегін емес деді өзіне өзі. Тәлтіректей басып тысқа шықты. Көрші баланы шақырып, мені базарға жеткізіп тасташы деді. Бала арқалап алып базарға апарып отырғызып кетті. Иерусалимнің халқы мұның төңірегіне жиналып, көріп, аяушылық білдіріп мүсіркеген болды. Жүрек жалғайтын бірдеңе беріңдер дегендей ишарат етті. Сол базардағы саудагерлердің бірінен бірнеше дирхам алып, мейірбан бірі, соған келгенінше оны мұның басын құрап мұны тамақтандырды. Содан кейін орнынан тұрғызып бір дүкеннің алдына әке басына бірдеңе төсеп, бас жағына бір құман су қойып кетті. Кешқұрым жұрттың бәрі мұны жалғыз тастап үйді-үйіне тарқады. Қарындасын ойлап қамығып жатып түн ортасы кезінде ауруы меңдеп ештеңеге зауқы соқпай есінен танып қалды. Жұрттың бәрі саудагерлерден тиын тебендеп жиып түйкеш алдап, мынаны осы ақшаға Димашыққа апарып емханаға тапсыр деп аттандырды. Түйкеш мәз болып, арқалап баруға даярмын деді ақшасын алғанша. Өлім аузында жатқан адам мен әуре болып жүремін бе деді ішінен. Сонымен түйесіне салып алып көзден тасалау жерге барып көз байланғанша сол жерде болды да ақыры бір моншаның жанындағы қоқыр-соқырдың үстіне тастап өз жөнімен кете барды. Ертеңгілік монша жағушы жұмысына келіп шалқасынан жатқан Дауал мақанды көргенде өлген адамды бұл жерге әкеп тастағаны несі екен деді өзіне өзі. Аяғымен түртіп қалып еді Дауал мақанның кірпігі қимылдайды. Тірліктің нышаны бар сияқты.
Әкесінің құны қалғанша наша шеккен сорлының бірі болды ғой, деді ызасы келіп. Зер салып қараса, әлі сақал мұрты тебіндемеген сымбатына көз тоймас, жап-жас науша жігіт екен. Бұлай анықтап бақса түр сипаты бұл маңның адамына ұқсамайды. Науқас балаға жаны ашып іші бауыры елжіреп кетті. О жасаған, сенің құдіретіңе шек болсайшы, деді жалбарына. Мына бейшара баланың алдында күнәкар бола жаздадым ғой. Алла тағаланың нұры жауғыр пайғамбарымыз бөтен елден келген жолаушыға, әсіресе науқас болса мейірімді бол, қамқор құрметіңді аяма деген жоқ па еді. Құдайым сақтаған екен, мені күнәдан сөйтті де, науқасты демеп орнынан тұрғызып, өз үйіне әкеліп, әйеліне көрсетіп төсек орын салдырып басына жастық қойып жайғастырды. Сосын әйелі су әкеліп аяғын бетін, қолын жуып әбден тазартты. Моншашы базарға өзі барып, иіс су әкеліп Дауал мақанның үстіне сеуіп шекер қосқан су ішкізді. Содан соң судай жаңа көйлек көншек кигізді. Жігіттің енді есін жиып, бойына әл кіре бастады. Сәлден соң басын көтеріп жастыққа жантайып бетіне ажар кірді. Құдайдың мұнысына да шүкір, жігіттің беті бері қарады. О жасаған, өзіңнің шексіз шарапатыңмен осы жігіттің аман қалған сауабын маған жаза көр, деді моншашы. Шахризада осы тұсқа келгенде таң да атты. Алдияр патшам. О жасаған, өзіңнің шексіз шарапатыңмен осы жігіттің аман қалған сауабын маған жаза көр, деді әлгі моншашы. Сонымен моншашы 3 күн ұдайы шекер қосқан сусын, алша шырынын, қызғалдақ шырынын, әйтеуір тәнге шипасы тиердің бәрін Дауал мақанның аузынан айырған жоқ. Жалғыз жан ашырындай бәйек болып қасына шықпайды. Жігіттің бетіне қан жүгіріп, бойына қуат пайда бола бастады. Дауал мақан көзін ашты. Қуанып қалған моншашы көңілі көтеріліп, ажары жайнап жарқын отырғанын көрген соң. Айналайын балам, дәл қазір қалың қалай, деді қуанышын жасыра алмай. Құдайға шүкір. Осы сәтте жасағанның жәрдемімен құратқа мінгендей болып отырмын, деді. Моншашының қуанышы қойнына сыймай кетті. Алла тағалаға алғысын жаудырып жатыр. Содан шығып отырып, моншашы да Құдайға мыңда бір шүкірлік айтып базарға барып, 10 балапан әкеліп әйелінің қолына берді де. Күніне осының екеуін асып беріп отыр, мына балаға, өзің білесің, азанда біреуін, кешке біреуін асасың, деді. Күйеуінің айтқанына әйелі екі еткен жоқ. Ертелі кеш сорпасын ішкізіп, етінде жегізіп, артынан қолын жуғызып, аузын шайдырып, әбден баптаумен болды. Содан кейін төсегіне жатқызып ұйқысы қанғанша оны ешкім қозғамайтын болды. Бір күні моншашының әйелі әлгі балапанның етін өзінше турап. Балам, түгін қалдырмай жеп қой, деді. Дауал мақан тамақ жеп отырғанда бұлардың үстіне моншашы кірді. Әйелінің оны тамақтандырып отырғанын көрді де, баланың бас жағына келіп отырып. Қазір халің қалай, балам, деді. Құдайға шүкір, бұрынғыдан әлде қайда тәуірмін. Маған істеген жақсылығыңыз Алладан қайтсын, деді Дауал мақан ризалық сезіммен. Содан кейін жалбыздың тұнбасы, қызғалдақ суын ішкізді. Ал моншашының күнде табатын табысы 5 дирхам болатын. Соның 1 дирхаміне жеміс суларын, 1 дирхаміне балапан сатып алатын. Мұның бәрі осы науқас жігіт үшін ғана. Сонымен әйелі екеуі 1 ай бойы Дауал мақанда осылай бақты. Еңбектері жанып, жігітіміздің беті бері қарады. Ерлі зайыпты екеуінің қуанышында шек жоқ. Жігіт болса басын көтеріп аяғын әлтек-тәлтек баса бастады. Бір күні моншашы менімен бірге моншаға баруға қалайсың, деді. Жарайды, барсақ барайық, деді Дауал мақан. Моншашы жалма-жан базарға барып есек жалдап әкелді. Дауал мақанды мінгізіп сүйемелдеп отырып моншаға барды. Содан есекті отқа қойды да, өзі базарға барып, қайың жапырағын, лобия ұнтағын сатып алып келді. Ал мырзам, Құдай бұйыртса, енді суға түсеміз. Сені жақсылап өзім шомылдырам, деді моншашы. Содан кейін екеуі де моншаға кірді. Бастан аяқ жуындыра бастады. Сөйткенше болмады, моншаның да екшісі келді. Оны монша иесі жіберіпті. Дауал мақанның арқа басын ысқылап жуып жатқан моншашыны көрген екен. Мынауың қожайынға қып-қызыл зиян емес пе, деді.
Өйткені моншаның отын жағатын адамның келген адамды жуындыруға қақысы жоқ. Оны дәйекші моншагер жуындырып ақшасын монша иесіне төлеуі керек. Құдай куә, қожайын өзі рұқсат еткен деді сасқанынан моншашы. Моншагер дау алмақанның шашын алды. Әбден жуындырып болған соң моншашының үйіне келді. Оның үстіне жұқа көйлегін тағы басқа киімдерін кигізді. Беліне әсем белбеу байлап тамаша тақия кигізіп, мойнына шәлі ора. Моншашының әйелі тағы да 2 тауық сойып бапта басты. Бәрі жайғасып отырған соң, моншашы алшаның тұнбасына шекер салып дау алмақанға ішкізді. Дастарқан жайылды. Балапандардың еті келді. Оның бәрін жіліктеп мүшелеп дау алмақанға тойғанша жегізді. Тойып алған соң, қолы басын жуып, аузын шайып, науқасының бетін қайырған Аллаға шүкірлік ете отырып моншашыға: Алла тағалам сізді маған қамқор етіп жіберген екен. Сенің арқаңда бой көтеріп, ел қатарына қосылып отырмын деді. Ол әңгімені былай қойыңыз. Онан да бұл шаһарға қайдан келдіңіз, оның да өз себебі бар шығар. Түр-әлпетіңізге қарағанда тегін тұқымға ұқсамайсыз. Сол жағын айтыңызшы деді моншашы. Алдымен келісіп алайық. Сіз мені қандай халде, қай жерден тауып алдыңыз? Соны айтыңыз. Өзім жайлы хикаяны содан кейін баяндап берем деді дау алмақан. Сізді мен монша ауласының кіре берісіндегі қоқыстың үстінен жұмысқа бара жатқанда тауып алдым. Таң ата жұмысқа барсам, сонда көрдім. Бірақ ол жерге сізді кім тастап кеткенін біле алмадым. Сол жерден бірден үйге әкелдім. Бар көрген білгенім осы ғана. Өлгенді тірілткен деп осыны айтады. Бұл тек Құдайдан қайтатын сауап. Сіздің жақсылығыңызды мен өле-өлгенше ұмытпаймын, Тәңірім есесін қайтарар. Мен өзі қай шаһардың маңындамын деді дау алмақан. Сіз қазір Иерусалим шаһарындасыз деді моншашы. Дау алмақан өз елінде емес екенін сонда ғана барып түсінді. Қарындасы туған жері есіне түсіп біраз көңілі босап отырды да моншашыға бар сырын ақтарды. Соны айтып отырып мынадай бәйітті оқыды. Қарындастан айырылып сілем қатып отырмын. Ортасында қиналы қасірет қайғы отының. Қайдасыңдар қандастарым, жан дүнием күйінді. Зұлымдықтар қоршап мені мазақ етіп сүйінді. Жұбат мені көңіліңмен жасамашы сарандық. Шектен асқан қасіретімді жеңілдетсін алаңғып. Жан дүнием өтінгенді өзім бол деп өзіңмен. Төзім біткен қой дедім мен, доссыз қиын езілген. Осыдан кейін біраз өксіп алды. Моншашы оны жұбатып: Жыламаңыз, басыңыздың аман қалғанына Құдайға шүкірлік етіңіз деді. Димашық осы жерден неше күншілік жол? 6 күндей болып қалады деді моншашы. Енді маған өз еліме кетуге рұқсат етемісің? Өзің жол көрмеген боласың, жалғыз қалай жіберем? Егер шынымен Димашыққа аттансаң, өзім сенімен бірге барамын. Егер әйелім көнсе, сол жақта өзіңмен бірге тұрып қалуым да ғажап емес деді. Әйеліне бұрылып: мүмкін сен де бізбен бірге Димашыққа барарсың. Әлде мен мына мырзаны еліне апарып салып қайтып оралғанша күтіп отырасың ба? Шынына келсе, мұны еліне жалғыз жіберуге қорқам. Жол бойы қарақшы, ұры-қары деген жеткілікті. Мен де сендермен бірге барамын деді әйелі. Сөзіміздің бір жерден шыққанына Аллаға шүкір. Уәде осы болсын деді де әнеміні дегенше үй ішіндегі өзінің де, әйелінің де мүліктерін сатып жіберіп жолға дайындалды. Әңгіме осы тұсқа келгенде таңда атты. Алдияр патшам. Сонымен моншашының өзі де, әйелі де дау алмақанмен Димашыққа жүрмекші болып, дүние мүліктерін сатып жолға дайындалды. Өздеріне бір түйе, бір есек сатып алды да артынып-тартынып сапарға шықты. Күн түндемей 6 күн жүріп отырып, Димашыққа қас қарая жетті-ау. Қолдағы барымен ішім-жем сатып алып, бұлар 5 күндей өздерімен өздері болды. Сөйтіп жүргенде моншашының әйелі сырқаттанып қалды. Сол жатқаннан дүние салды. Бұл ажал дау алмақанға жеңіл болған жоқ. Өзі әл үстінде жатқанда аузына су тамызып аман алып қалған осы әйелді. Әйелінің қайтыс болғанына моншашы да қатты қайғырды. Бірнеше күн бас көтермей жатып алды. Дау алмақан:
Басыңызды көтеріңіз, ерте ме кеш пе бәріміздің де баратын жеріміз о дүние деп жұбату айтты. Рахмет балам, бәрі Алланың әмірімен болып жатыр. Мұндай қайғыны жеңілдетуде Алланың қолында. Онан да Димашықты аралап аздап көңіл жұбатайық деді. Жарайт дегеніңіз болсын деп екеуі шаһар аралап келе жатып Уалидің ауласына тап болды. Тай-тай кездеме, кілем, қымбатты мүліктер артқан түйелер, абыр-сабыр жолға жиналып жатқан құл-құтан дәйекшілер. Ер-тұрманы жарасқан аттарды көріп дауалмақан. Мыналарды қараңыз, осыншама бай керуен кімдік екен? Мұншама дүние қайда барады деді солардың біріне. Бұл Димашық әмірінің Омар ибн Нұғман патшаға Сириядан жіберіп жатқан тарту таралғысы, алым-салықтары деді. Мұны естігенде дауалмақан көзіне қалай жас келіп қалғанын байқамады. Сосын мына бәйітті айтты. Көз алдымнан қош айтысқан рақатым мәңгілік. Жүрегімнен орын алып қайта оралды, жанды үміт. Бұдан артық таң тамаша кереметті көрмедім. Ашы өмірдің дәмін таттым, сағыныштан өлмедім. Мұнда күнде Алла жазып кездірсе тағы да. Құмартып кеп баяндар ием ақ жүректен жарыла. Осыны айтып болып көзінің жасын сүртті. Моншашы тұрып, балам, жаңа ғана буының бекіп, өзіңе өзің келіп науқасыңнан жазылғанда бұл егілуіңе жол болсын. Бүйте берсең тағы жатып қаларсың деп оны мұны айтып, әзіл оспаққа басып жігіттің көңілін көтермекші болды. Туған елі, бейхабар кеткен қарындасы, есіне түсіп дауалмақан қайта-қайта күрсініп отырып тағы да мынадай бәйт айтты. Артығымен қорыңды жи, бәрі бір сен шашасың. Байлығы мен өлімнің де еңсесін сен басасың. Қызығы мен шыжығы мол сенің осы жүрісің. Бар өмірің түкті емес қой, керексізін құрысын. Шындығы сол, мына өмірге біздер келген қонақпыз. Кешке келіп таңертең жоқ, келіп кетер толассыз. Осыдан кейін дауалмақан тағы да өксіп қоя берді. Әйелі есіне түсіп Моншашы оған қосыла жылап. Осылай бірін-бірі жұбатумен таңды атырды. Күн шыққан соң Моншашы. Ел жұртыңды ойлап отырсың ба деді. Әлбетте. Менің бұл жерде қала алатын түрім жоқ. Сізді Аллаға тапсырдым. Мен мыналарға еріп есебін тауып еліме жетуім керек. Мен де сенімен бірге жүрем. Сені жалғыз жібере алмаймын. Саған істеген жақсылығымды баянды ету үшін өле-өлгенше қызметіңе дайынмын. Маған жасаған қамқорлығыңыз Алладан қайтсын деді, дауалмақан Моншашының бірге барам дегеніне қуанып. Моншашы түйесін сатып жіберіп тағы бір есек алды. Жолға азық-түлік дайындады. Дауалмақанға. Мына жаңа сатып алған жарамды есекке сен мінесің, зеріккен кезде түсіп жаяу жүріп отырасың деді. Сіздің осынша еңбегіңізді өтеуге Алла тағала маған да қуат берсін. Тірі пенденің туған бауырына істемейтін жақсылығын сіз маған істедіңіз деді. Дауалмақан қас қарайғанда жол азықтарын есектеріне артып алып, Алла оң сапарыңды бере көр деп екеуі жолға шықты. Әлфисса бұл екеуі бара тұрсын, енді Нұзхат аз-заман не болды екен соған келейік. Басына шекпен жамылып Иерусалимдегі баспанасынан шығып біреуге жалданып содан тапқан ақшасына бауырына тым болмаса тоятын қуырған ет әкелуге кеткен Нұзхат аз-заман жылап еңіреп басы ауған жаққа келе жатты. Алыста қалған ел жұрт ата-анасын ойлап қамығып, мына қырсықтан құтқара гөр деп Аллаға мінәжат етіп бәйт айтты. Түн жамылып жердің беті, ауды аңсарым тағы да. Сырқатым да ұмыттырды, дамыл бермей жаныма. Кім біледі мен өзіңнен мәңгі айырылып қалам ба? Жерді соғып қапылыста естен әбден танам ба? Жан дүние малай дүлей отқа өртеніп сабылды. Күйігімді жасыра алмай көзден жасым ағылды. Жақындасам сөйлесуге қандай айла табам мен? Сыр білдірмей сырқатымды қалай ғана жабам мен? Жүрегімді жатқан жоқ па сағыныштың оты өртеп? Дозақ оты осындайда жалын шарпып өтер тек. Айбатсыз да сүрдім өмір. Жетер енді бәрі де. Пешенеме жазған болар тартар азап әлі де. Ант етемін арымменен ғасыр бойы жұбанбас. Шындық туып еш күнәкар ары жетіп жығалмас. Куә бол сен қара түнім, таза менің көңілім. Түні бойы көз ілгізбей өтті тағы өмірім.
Осылай жылап еңіреп келе жатқанда жанында 5-6 араб бәдәуиі бар бір шалға кездеді. Шал алба-жұлба шекпен жамылғанмен қыздың сұлулығын бірден аңғарды. Мынау нағыз перизат екен, жалғыз міні кедейлігі. Осы шаһардан ба, басқа жақтан келген бе, онда менің ісім жоқ, есебін тауып қолға түсіру керек деді ішінен. Шал ізінен қалмай отырып бір бұрылыста қызбен бетпе-бет келіп қалды. Жалма-жан тіл қатты. Қызым, басың бос адамбысың, әлде кәнизакпысың деді. Мына сөзді естіген соң шалға тура қарап жалынышты үнмен. Алла риза болсын, қайғымның үстіне қайғы жамамасаңыз екен деді. Шырағым, Құдайым маған 6 қыз беріп еді. Соның 5-еуі өлді. Ең кенжесі қолда қалды. Алдымен осы жерлікпісің, әлде басқа жақтан келдің бе, соны білейін деп едім. Егер көнсең сол жалғыз қызыма сені серік етейін. Бірге болсаң өлген 5 апасын жоқтамас деймін ғой бая. Ата-ана, туған туысың болмаса өзімнен туған қыздың бірі боп жүре бересің. Шалдың мына сөзі Нұзғат аз заманды ойға қалдырды. Мүмкін осы шалдың қолында қауіп-қатерден аулақ болармын деді ішінен. Содан кейін төмен қарап ұялып тұрып, атай, мен араб қызымын. Бұл жерлік емеспін, науқас ағам бар, мен сіздің қызыңызға серік болуға қарсы емеспін. Бірақ күндіз ғана, түнге қарағанда ағаммен бірге болам. Осыған мақұл десеңіз, қазір баруға дайынмын. Өз елімде аса қадірлі текті әулеттен болғанмен бұл жерде халымыз нашар. Ағамыз екеуміз Әл-Хиджаздан келгенбіз. Ағам менің қазір қайда жүргенімді де білмей жатыр деді. Мына сөзді естіген соң шалыңыз көктен іздегенім жерден табылды деп ішінен қуанып кетті. Бұдан бұлай сенен қымбат, сенен қадірлім болмайды, балам. Күнімен менің қызыммен боласың да, кешқұрым ағаңа кетесің. Егер қарсы болмасаң, оны да біздің үйге көшіріп алуға болады. Сонымен бәдәуи шалыңыз тілінен май тамызып қызды әбден сендіріп алды. Оның қызына күтуші болуға көнді. Сонымен шалдың соңынан еріп келе жатты. Шал әлгі жандағы жігіттерге ым қақты. Олар озып алға түсіп кетті. Бара жүк артылған түйелерін дайындай бастады. Бәдәуи шал барып тұрған оңбағанның өзі екен. Өмір бойы жол тосып көрінгенді алдап, талайды сазға отырғызған алаяқтың қолына мына бейшара қызды да душар етті Алла. Бұл шалдың қызы да ұлы да жоқ, бәрі өтірік еді. Қашан шаһардан шыққанша қызды алдаусыратып оны мұны айтып келе жатты. Сөйтіп қала сыртындағы түйелерін дайындап отырған жігіттерге жетті. Содан шал бір түйені өзі мініп, артына Нұзғат аз заманды мінгестіріп түні бойы жүріп отырды. Шалдың жалғандығына қыздың көзі жетті. Қаншама жылап еңіреп жалынғанмен селт ететін шал жоқ. Ел көзінен таса тау аралап келе жатты. Таңсыз бере бәрі де тоқтап көліктерінен түсті. Әлгі бәдәуи Нұзғат аз заманға жақын келіп, ау шаһардың ақ саусағы, бұл қай жылау? Құдай куә, сен бұл көз жасыңды тыймасаң әкеңді танытып таяқтың астына аламын, сен баяғы шаһардағы еркелігіңді жиып қой, деді. Сөздерінің төркіні жаман. Бүйткен өмірден өлген 10 есе артық шығар деген ойға келді қыз. Нұзғат аз заман кеше ғана бар жақсылықты үйіп төккен шалға қарап, аппақ сақалыңмен неткен сұмпайы жан едің. Саған сенгенде көрсеткенің осы ма? Алдағаның бұлай тұрсын, енді жәбірлеп жаныңды қинаймын дейсің, деді. Бәдәуи енді айқайға басты. Ойбай-ау, мына қызға тіл пайда болды. Маған қарсы сөйлеуді саған кім үйретті деді де, бас көзге қарамай, енді үніңді шығарсаң өлдім дей бер, деді де қамшының астына алды. Нұзғат аз заманда үн жоқ. Осылай мұңайып отырып ағасы есіне түсіп үнсіз жылап та алды. Келесі күні Нұзғат аз заман бәдәуи келіп, мені осыншама алдап, елсіз күнсіз тауға не мақсатпен әкелдің? Сонда маған не істемексің, деді. Мына сөз бәдәуиге қамшыдай тиді. Ашу кернеп, мына бетпақ не дейді, әй? Маған сөйлеуді қайдан шығардың, деді де қызды есінен танғанша сабап сілейтіп салды. Аздап есін жиған қыз еңбектеп келіп шалдың шалғайына жабысып аяғынан сүйді. Содан кейін барып шал қамшысын лақтырып жіберіп қызды балағаттай бастады. Бұдан бұлай жылағаныңды көрмейін де естімейін.
Онда менен жақсылық күтпе. Тіліңді кесемдей тиісті жеріңе, түсінбесең күн тимесіңе апарып тығам. Сен сияқты шаһардың шолжаң еркелеріне сөйту керек. Қалпағымның алдында беретін антым осы, деді шал зіркілдеп. Нұсхат аз заманда үн жоқ. Тиген таяқтан әбден есеңгіреп қалған. Мойнын ішіне алып, бейшара боп жүресінен отыр. Ештеңеден мұңы болмаған патша қызының көрген күннің түрі мынау. Жеген таяғы анау. Тағдырдың мұндайда мазағы болады екен-ау. Жат жерде бейшара болып аға жатыр, жат жердің аты жат жер. Танымасын сыйламастың кері. Енді қыздың үнсіз егіліп жылаудан басқа қолына не келеді, осылай қорланып отырып мына бәйітті айтты. Өмір заңы деп осылай, бірде ішін, бірде сыртын береді. Адам пенде мойынсұнып не салса да көнеді. Ненің болсын бір шегі бар, мына жарық жалғанда. Өлшеулі адам өмірі де, оған әсте таңданба. Азап шегіп тар қыспақта қашанғымен жүрмекпін. О қасірет! Құрып кетсін сен жасаған дүрмек күн. Құдайым-ау, білімдар ғып бақытты мол төккенің. Ұзақ сонар қайғы бұлт екен ғой ол төкпе мұң. Бар тілегім алдамшы боп, тәтті үмітім үзілді. Қайтар жолым быт-шыт болып шыбын жаным үзірлі. Жеткізіңдер бауырымның үй тұсынан өткендер. Боздап отыр деңдер мені ұмытып тек кетпеңдер. Мына бәйітті тыңдап болған соң бәдәуи шалдың көңілі жібіп, өзінен өзі толқып қызға жаны ашып, басынан сипап жұбату айтты. Қыздың көзінің жасын сүртіп бір күлше арпа нанын берді. Содан кейін барып, мен өзі ашуым келіп жүргенде қарсы сөйлегендерді ұнатпаймын. Сен де бұдан бұлай маған байқап сөйле, кейде тым дөрекі кетесің. Сені өзім сияқты бір жақсы адамға күйеуге берем. Ол да саған мен сияқты мейірімді қарап қамқор болады деді. Мақұл, мұныңызға да рахмет деді Нұсхат. аз заман. Таң шіркін мұндай ұзақ болар ма? Қарны ашып бара жатқан соң бағана берген арпа күлшесінен аздап жеп жүрек жалғады. Түн ортасы болды-ау дегенде шал жігіттеріне ал көтерілдік кеттік деп бұйрық берді. Әңгіме осы тұсқа келгенде таңда атты.